Қауіпті коагулянтсыз тіршілік көзі. Жақында солтүстік қазақстандықтар хлор мен ауыр металдардан тазартылған ауыз су ішетін болады. Бұл мақсатқа жету үшін жергілікті ғалымдар ресейлік әріптестердің тәжірибесін қолданбақ. Қазір жобаны жүзеге асыру үшін келіссөздер жүргізіліп, қажетті құжаттар рәсімделуде. Темір, марганец, фенол және ауыр металдар суды қанша тазартып істекте, бұл заттар ағзаға тіршілік көзмен бірге түседі. Ал мұндай элементтер адам денсаулығына кері әсерін тигізетіні сөзсіз. Сондықтан көршілес Ресей елінің ғалымдары бұл жағдайды бақылауға алып, осыдан 7 жыл бұрын арнайы су тазарту кешенін ойлап тапқан. Бүгінде ресейліктер хлорсыз тіршілік көзін пайдалануда. Енді шетелдік ғалымдардың тәжірибесін біздің елде де қолдану жоспарланған. 5 грамм жидкого хлора. Бізде бір текше метр суды тазарту үшін 5 грамм сұйық хлор қолданылады. Ал көктемде оның мөлшерін көбейтеді. Осы жоба арқылы біз хлорды 10 есеге азайтамыз. Сонымен қатар тіршілік көзін ауыр металдардан да тазартуға болады. Бұл үлкен көрсеткіш. Су тазарту кешенін пайдалануды Қазақстан бойынша алғаш болып солтүстік өңір қолға алған. Оны Манаш Қозыбаев атындағы солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіндегі ғылым департаменті жүзеге асырмақ. Қазір біздің ғалымдар 4 жобаны әзірлеу үстінде. Суды тазарту кешені соның 5-шісі. Оған ғылым қоры 152 миллион теңге бөліп отыр. Негізі бұл жобаны Томск ғалымдары ойлап тапты. Келер жылы біз тағы 30 жобаны қолға алуды жоспарлап отырмыз. Суды тазарту үшін арнайы қондырғы қажет. Оны жергілікті Киров зауыты өндіретін болады. Сондай ғалымдар Есілсу және Қызылжар су серіктестіктерінде келісімге отырған. Енді олар шамамен жарты жыл ішінде тұрғындарды хлор мен ауыр металдардан біршама тазартылған тіршілік көзімен қамтамасыз етпек. Әйгерім Ержанова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.